Дарынды оқушы ұлт болашағы. Дәл осындай атаумен облыс орталығында өткен шарада республикалық олимпиада жүлдегерлері марапатталды. Жүзден жүйрік атанғандарға алғыс хат пен ақшалай сертификаттар табысталды. Биылғы оқу жылында халықаралық олимпиадалар мен ғылыми жарыстарға облыс мектептерінен 30-дан астам оқушы қатысып, оның 9-ы жүлделі орындарға ие болды. Өңір қоржынында 1 күміс және 6 қола медаль. Ал республикалық сайыста 90-ға жуық оқушы өңір намысын лайықты деңгейде қорғай білді. Солардың арасында Алва Дулатова да бар. Жасөрен республикалық пәндік олимпиаданың жеңімпазы. Жалпы осы жылы жалпы пәндік республикалық олимпиаданың қазақ тілі және әдебиеті пәні бойынша 2-ші орын егерімін. Одан бөлек облыстық республикалық басқа да сайыстардың байқаулардың белсенді қатысушысы және жеңімпазы болып табыламын. Мектеп өміріне, облыс өміріне жалпы былай айтқанда Ақмола облысының сайыстарына белсене қатысамын. Және де Ақмола облысының талантты, дарынды жастарын осылайша қолдап, ақшалай сыйлық беріп жатқандарына осында іс-шара өткізіп, бізді ерекше дәрежеге көтеріп жатқандарына өте қатты қуаныштымыз. Одан Ақмола атын ары қартай республикалық халықаралық деңгейде көтереміз деген сенімдемін. Барлықтарына сәттілік тілеймін болашақта. Олимпиадаға қатысып, мектеп облыс намысын қорғау әр оқушы үшін мәртебе. Ал сол байқауда топ жарып, жүлдеге қол жеткізу зор қуаныш. Сондай нәтижеге қол жеткізіп, республика көлемінде жүлделі орынға ие болғандардың бірі Дархан Калелов. В целом я участвовал на олимпиаде. Жалпы мен облыстық республикалық олимпиадалардың белсенді қатысушысымын. Осыған дейін мен Қазақстан білім олимпиадасына математика бағыты бойынша қатысып, жүлделі қола медальға ие болдым. Мектептің облыстың намысын қорғап жүргеніме қуаныштымын. Облыс оқушыларын қолдап, алғыс хат пен ақшалай сыйлық беріп жатқандар үшін ризамын. Шараның мақсаты облыстағы дарынды оқушылардың олимпиадалық жетістіктерін насихаттап, шығармашылығын дамыту. Сондай-ақ оқушының бұдан да биік жетістікке жетуіне шабыт беру. Марапаттау кешіне облыстың әр қиырынан жиналған үздік 60-қа жуық оқушы қатысты. Біз болашақ сарайында дарынды балаларды марапаттанып жатырмыз. Бұл балалар халықаралық, республикалық байқауларда, олимпиадаларда, конкурстарда үздік жетістіктерге жетіп, Ақмола облысының намысын қорғап жүрген балалар. Және де еліміздегі 7000 мектептен астам мектептің арасында әрқашанда үздік жүздіктен көрініп жүрген мектептерімізді де бүгін қошеметтеп марапаттап жатырмыз. Және осы балаларға дәріп беріп, үйретіп, үлкен жолға салып жүрген ұстаздарымызға да үлкен алғыс айтқымыз келеді. Айта кетейік, осындай марапаттар өрендердің ғылымға деген құлшынысын арттырып, қызығушылығын оятары сөзсіз.